Наурыз, Наурыз, тіршіліктің бастауы. Наурыз, Наурыз, ақ арманның асқағы. Наурыз, Наурыз. Ұлыстың ұлы күнінде көппенен бірге күлімде, жарасып көңіл хоштығы, бексін халық достығы. Алдыға сыймай сәбилер, құшағын жайсын жаң үйлер. Әспеттеп ата дәстүрін, әсем боп өссін жас буын. Кірбің тартпасын кәрілер, барыңның дәмді нәрін бер. Құтты болып жаңа күн, бақытты бол бәріңде. Наурыз, Наурыз, тіршіліктің бастауы. Наурыз, Наурыз, ақ арманның асқағы. Наурыз, Наурыз, салт дәстүрім жаңғырған. Наурыз, Наурыз, қазағымның аспаны. Сонымен қатар елімізде маңызды өзгерістер де орын алуда. Иә, референдум арқылы қазақ өз таңдауын жасап, конституцияға өзгерістер енгізді. Ұстаздар және осы біздің Есет батыр тұрғын алабының тұрғындары, жерлестер, сіздерді бүгінгі біздің төрімізге қонған Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Туған елім, жарқырашы, жайнашы. Наурыз, Наурыз, тіршіліктің бастауы. Наурыз, Наурыз, ақ арманның асқағы. Әріптестер, ардақты ардагерлер, осындай әдемі күні, көктемнің шуақты мерекесі Наурызбен шын жүректен құттықтаймын. Наурыз, Наурыз, қазағымның аспаны. Наурыз, Наурыз, тіршіліктің бастауы. Наурыз, Наурыз, ақ арманның асқағы. Наурыз, Наурыз, салт дәстүрім жаңғырған. Наурыз, Наурыз, қазағымның аспаны. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, ата аналар, оқушылар! Осындай керемет күні, керемет шарада сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Бүгін Ақтөбе қалалық білім бөлімінің шақыртуымен осы Наурызға арналған Ақтөбе қаласының білім беру ұйымдарының өткізіп жатқан шарасы. Енді біздің білім саласының 50%-ы осы Ақтөбе қаласы бойынша. Қаншама 120 мектеп бар, 200-ден астам балабақша бар, қосымша білім беру мекемелері бар. Осы ұйымдардың барлығының бүгінгі таңдағы облысымыздың білім саласын дамытудағы алатын орны өте ерекше. Соңғы жылдары осы Ақтөбе қаласының осы олимпиада бойынша командалары үздік атанып жүр. Сонымен қатар республика бойынша 100 үздік мектеп қатарына да жыл сайын Ақтөбенің екі үш мектептерінен кіріп отырады. Сондықтан оның барлығы енді бүгінгі таңдағы осы тұрған сіздердің тынымсыз еңбектеріңнің нәтижесі деп айтуға болады. Нұрға бөлеп жер.